Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының student бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 37-38 беттерді талқылайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Ендеше сабақты бастаймыз. 6-ші жаттығу exercise 6 read the table. Таблицаны оқы дейді. How do we form the present simple, negative or interrogative? Яғни present simple шағының болымды және болымсыз сөйлемде қалай жасаймыз, соны оқы дейді, я. Яғни present simple дегеніміз бұл тіршілікте қалыптасқан тәртіппен дағдылы түрде болып тұратын жалпылама іс-әрекетті айтқан кезде біз present simple'ды қолданамыз, яғни күнделікті болып жатқан, қайталанып жатқан іс-әрекетті, я. Ендеше оқимыз таблицаны. Negative болымсыз дейді. You don't like fish дейді. Мен, сен балықты жақсы көрмейміз дейді, я. He, she, it дегеніміз үшінші жақта, яғни doesn't like fish. We, they don't like fish. Яғни бұл жерде мен балықты жақсы көремін деді. Үшінші жақта ол балықты жақсы көрмеймін деді. Үшінші жақта ол балықты жақсы көрмейді деді. Және де біз, сендер, олар балықты жақсы көрмейді дейді, я. Енді интеррогатив дегеніміз бұл сұраулы сөйлемдер. Сұраулы сөйлем жасаған кезде do, does көмекші етістігі алдына шығады есімдіктің, яғни do I like fish? Мен балықты жақсы көремін бе дейді. Does he like fish? Сен балықты жақсы көресің бе дейді. Do they like fish? Олар балықты жақсы көреді ме? Ендеше қысқа сұрақ қойып, бұған жауап беруді үйренеміз. Short answers дейді. Yes, I do. Я, мен жақсы көремін деп жауап береміз. Немесе жоқ болса, no, I don't. Бұл ережені қазір тапсырма орындау барысында түсінетін боласыңдар. 6-ші жаттығуда жазатын тапсырма жоқ, сол себепті келесі тапсырма бізде 7-ші жаттығу exercise 7 fill in don't or doesn't. Яғни don't пен doesn't ажыратып сөйлемді толықтырып жазуымыз керек. Don't-ты біз қай кезде қолданамыз, яғни бірінші жақта, я, I don't болады. Немесе we don't, they don't, you don't болады. Ал үшінші жақта he, she, it-та ғана біз does-ды қолданатын боламыз. Ендеше бастаймыз. Бірінші. Ануар doesn't like spiders. Ануар өрмекшілерді жақсы көрмейді дейді. His brother doesn't play tennis. Оның ағасы теннис ойнағанды жақсы көрмейді дейді. Үшінші. His parents don't speak French. Оның ата-анасы француз тілінде сөйлемейді дейді. Төртінші. His sister doesn't get up early. Оның әпкесі ерте тұрмайды дейді. His grandparents don't play computer games. Оның ата-әжесі компьютер ойындарын ойнамайды дейді. Алтыншы. His sister doesn't go to school. Оның әпкесі мектепке бармайды дейді. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 fill in do, does, don't or doesn't. Яғни енді бұл жерде do, does және don't, doesn't. Болымды болымсыз сөйлем жасауымыз керек. Бірінші. Do сұраулы сөйлем жасаймыз. Do you like basketball? Сен баскетбол жақсы көресің бе дейді. Жауап береміз. Do мен сұрақ қойғандықтан yes, I do деп жауап береміз, я. Яғни я жақсы көремін. Yes деп тұр, себебі сол себепті болымды сөйлем жасаймыз. Do-ды қолданамыз. Yes, I do. Келесі екінші. Do your parents work? Сенің ата-анаң жұмыс жасай ма дейді. Астына жауап yes деген, яғни yes тұрған жерде біз барлығында болымды сөйлем жасаймыз, я. Yes, they do деп жауап береміз. Үшінші. Does Mervert sleep a lot? Мерверт көп ұйықтайды ма дейді. No, she doesn't болады. Жоқ, ол көп ұйықтамайды дейді. Төртінші. Do they sing well? Ол өлеңді жақсы айтады ма дейді. No, олар. No, they don't. Бесінші. Does he like jazz music? Ол jazz музыкасын ұнатады ма дейді. No, he doesn't деп жауап береміз. Яғни осы жауаптарды жазып аламыз. Келесі бізде 9-ші жаттығу exercise 9 asking about your family. Ask and answer дейді. Сұрақ қой және оған жауап бер дейді, я. Ендеше бастаймыз. Бірінші мысал келтірілген. Does your mom work? Сенің анаң жұмыс жасай ма дейді. Жауап береміз. Yes, she does. Я, ол жұмыс жасайды. Келесі екінші. Do you walk to school?
Do you walk to school? Сен мектепке жаяу барасың ба дейді. Жауап береміз. Yes, I do. Келесі. Does your dad like fish? Сенің әкең балықты жақсы көреді ме дейді. Yes, he does. Иә, ол жақсы көреді. Төртінші. Do you live in a flat? Сендер квартирада, яғни үйде, этаж үйде тұрасыңдар ма дейді. No, I don't. Жоқ дейміз. Келесі бесінші. Do you play football? Сен футбол ойнайсың ба дейді. Yes, I do. Иә, мен ойнаймын. Алтыншы. Do you go to bed late? Сен ерте жатасың ба дейді. No, I don't. Жоқ дейді. Жетінші. Does your mom speak English? Сенің анаң ағылшынша сөйлейді ме дейді. Yes, she does. Иә деп жауап береміз. Келесі 10-шы жаттығу. Say the sentences in your language. Мына сөйлемдерді өз тіліңде айтып көр дейді, иә? Мен сендерге түсінікті болу үшін аудармасын жазып қойдым. Бірінші. Jane loves swimming. Loves swimming. Яғни Jane жүзуді жақсы көреді. Екінші. She likes playing tennis. Ол теннис ойнағанды ұнатады. Үшінші. She doesn't like getting up early. Ол ерте тұрғанды ұнатпайды. Төртінші. She hates singing. Ол ән айтқанда жек көреді. Яғни loves дегеніміз бұл жақсы көру бір нәрсені. Екінші. Likes дегеніміз бұл ұнатады, иә, бір нәрсемен шұғылданғанды ұнатады. Үшінші. Doesn't like дейді, яғни ол ұнатпайды. Төртінші. Hates. Hate дегеніміз бұл жек көру, ұнатпау, иә. Келесі B тапсырмасы бар екен. B тапсырмасында use these ideas to complete the sentences. Яғни бізде сөздер берілген, сөз тіркестері, соны орындауымыз керек мына жерге. Play computer games, компьютер ойындарын ойнау. Watch TV, теледидар көру. Get up early, ерте тұру. Go to the gym, гимнастикаға бару. Tidy room, бөлмені тазалау. Play baseball, бейсбол ойнау. Do housework, үй жұмыстарын орындау, я, үйдегі атқарылатын жұмыстар, я, әрекеттер. Play golf, яғни гольф ойнау. Make dinner, кешкі ас дайындау. Енді бұл жерде жазамыз. Бірінші. My best friend likes playing computer games. Менің жақын досым компьютер ойындарын ойнағанды жақсы көреді дейді. Келесі екінші. My best friend hates getting up early. Менің жақын досым ерте тұрғанды жек көреді дейді. Үшінші. My uncle loves, менің кузинім, doing housework. Үй жұмыстарын жасағанды жақсы көреді дейді. He doesn't like playing golf. Үшіншісінде гольф ойнаған жақсы көреді дейді. Төртінші. He doesn't like doing housework. Ол үй жұмыстарын орындағанды жек көреді дейді, жасағанды дейді. Our teacher likes playing baseball. Біздің мұғаліміміз бейсбол ойнаған жақсы көреді. Алтыншы. Our teacher doesn't like playing computer games. Біздің мұғаліміміз компьютер ойнағанды жек көреді дейді, ұнатпайды дейді. I love playing computer. Мен компьютер ойнаған жақсы көремін. I hate making dinner. Мен кешкі ас жасағанды жек көремін. Яғни осылай өздерің нені ұнатасыңдар, ұнатпайсыңдар, соны жазсаңдар болады. Келесі 11-ші жаттығу. Exercise 11. Write a short text about your typical weekday. Өзіңнің бір апталық күніңді жазсаң болады дейді. Read it to the class. Классқа оқып берсең болады дейді. Who in your class has got a similar daily routine дейді. Яғни мен кішігірім сендерге жазып қойдым. I get up early and I have breakfast in the morning. Яғни мен ерте тұрамын, одан соң таңғы асымды ішемін. Then I go to school, одан соң мектепке барамын. In the afternoon, түсте, I have lunch and then I do my homework. Түскі асымды ішемін, содан соң үй тапсырмасын орындаймын. I meet my friends and play computer games in the evening. Кешке жақын достарыммен кездесіп, компьютер ойындарын ойнаймын дейді. Осымен 11-ші жаттығуды аяқтадық. Келесі бізде 38-ші бет. 38-ші бет, бірінші жаттығу. Exercise 1, listen and repeat дейді. Тыңда және қайтала дейді. Яғни бұл жерде тыңдалымды тыңдаймыз, содан соң қайталаймыз, иә. Бірінші суреттерге қарап, біз назар аударайық. Fun дейді. Бұл көңіл көтеру, иә, көңілді. Kind, сонда бақытты. Friendly,
ол досшыл, сондай дружелюбный. Honest, көңіл күйі жоқ. Helpful, көмектесіп жатыр, я. Осы сөздерді тыңдап қайталаймыз. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ. Келесі бізде екінші жаттығу exercise 2. Look at Inkar's blog and try. Инкардың блогы жайында блогына қара дейді. What are her best friend like? Оның досы, жақын досы кім дейді. Listen and read to find out. Және де тыңдаймыз, және жақсылап оқимыз, я. Ендеше оқып бастаймыз. Бұл жерде ұзақ уақыт құртпай өздерің оқып ала салыңдар. Келесі мен жаттығудың жауабын айтып бере салайын. Inkar's best friends are Madina and Diana and they are fun. Инкардың жақын достары Мадина мен Диана дейді. Олар өте сондай көңілді көрінеді дейді. They also think of exciting things to do. Олар сонымен қатар жақсы істермен айналысады. They are kind too дейді. Яғни осылай жауап береміз. Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3. Read the text again and mark the sentences true, false or doesn't say. Яғни тексті қайтадан оқимыз, true, false. Дұрыс болса дұрыс, дұрыс болмаса false қыламыз, немесе ол жайлы айтылмаған болса doesn't say'ді қояды екенбіз. Ендеше бастаймыз. Бірінші. Inkar has lots of friends on Facebook. Инкардың Facebook'та көп досы бар дейді. Яғни ол жайында айтылмаған doesn't say. Екінші, Inkar doesn't like to share her problems. Инкар өзінің проблемаларымен бөліскенді ұнатпайды дейді. Яғни ол false. Үшінші, Амир lives on the same street as Нұрсұлтан. Нұрсұлтанмен бірге бір көшеде тұрады дейді Амир. Яғни ол true болады. Нұрсұлтан and Амир never argue. It's false. Alina sometimes gossips about Daria. It's false. Daria trusts Alina. It's true. Яғни осылай тапсырмаларды орындаймыз. Осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.